Өткен тәулікте Қарағанды облысының тас жолында 40 адам қар құрсауынан құтқарылды. Бұл туралы төтенше жағдайлар департаменті хабарлайды. Ақтүтек боранның кесірінен Қарағандыдан шығар барлық бағыттағы жолдар жабылды. 19-шы ақпанға қараған түні Қарағанды облысының Осакаров ауданындағы тас жолында құтқару жұмыстары жүргізіліп, 40 адам құтқарылды. Алматы-Екатеринбург күре жолында төтеншеліктер жолаушылар автобусын жылу пунктіне жеткізді. Осакаровкадағы мәдениет орталығында 29 адам орналастырылған. Сондай-ақ боран салдарынан тоқтап қалған 4 жеңіл көлік қар құрсауынан босатылды. Ағымдағы тәулік бойынша департамент төтенше жағдай департаментінің қызметкерлерімен құтқару жұмыстары ұйымдастырылған. Оның ішінде 40 адамды құтқарылып, 29-ы жылыту пункттарында орналастырылған. Департаментте оперативті штабтың жұмысы ұйымдастырылып, бүкіл жағдайлар қазір бақылауда тұр. Қазавтодор ақпараты бойынша республикалық маңызы бар 8 бағыттағы жолдар көліктердің барлық түрлері үшін жабық. Аталған жолдардағы қарды күреуге 184 техника мен 250-ден астам адам жұмылдырылған. Осы ретте төтенше жағдайлар қызметі тұрғындарға жолға шықпас бұрын ауа райының өзгеруі және жолдардың жабылуы туралы арнайы хабарламаларды ескеріп, қауіпсіздік шараларын қатаң орындауға шақырады.